армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды облысының әкімі кадрлық тағайындаулар жасады. Атап айтқанда, облыстық үш басқармаға жаңадан басшылар тағайындалды. Бүгін мемлекеттік рәміздер күні, шаһарымыздың тұрғындары дербес еліміздің рәміздерінің 26 жылдық мерейтойын атап өтті. 3 маусым күні Союз МС-07 транспортты ғарыш кемесінің экипаж мүшелері аман-есен жерге оралды. Дәстүрлі түрде қонақтар алғашқы баспасөз конференциясын Қарағанды әуежайынан күтіп алған жергілікті тілшілердің қатысуымен өткізді. Қарағанды облысының әкімі кадрлық тағайындаулар жасады. Атап айтқанда, облыстық үш басқармаға жаңадан басшылар тағайындалды. Кадрлық өзгерістер туралы өңір басшысы Ерлан Қошанов актив жиынында мәлім етті. Облыс әкімінің төрағалығымен өткен актив жиыны аймақтағы кадрлық өзгерістер таныстыру мақсатында шақыртылған. Ерлан Жақанұлы жаңа лауазымды қызметтерге тағайындалған басшыларды таныстырды. Конкурстық таңдау арқылы ауыл шаруашылығы басқармасының жетекшісі болып Апақашев Сағынжан Апақашұлы тағайындалды. Ал ветеринария басқармасына Тұрсынбеков Қайырбек Сергұлы басшылық ететін болады. Облыстық дене шынықту және спорт басқармасын жаңа жеңістерге жетелейді деген үлкен үмітпен жауапты қызметке Карпов Дмитрий Васильевич келді. Облыс әкімі жаңадан тағайындалған жетекшілер алдында тұрған жаңа міндеттерді атап өтті. Ауыл шаруашылығында ол инвестиция мен еңбек өндірісін, экспорт потенциалын арттыру және инфляциялық үдерістерді бақылау. Біріншіден, ауыл шаруашылық саласында еңбек өнімділігінің көлемін арттыру. Бұл мемлекет басшысының тапсырмасы. Инфляциялық үдерістерде сіздердің жұмыстарыңызға байланысты. Экспорттық әл-ауқатты да арттыру қажет. Қазір мал бордақылау алаңдары арқылы ет бағытын жүзеге асыру тапсырмасы тұр. Және ең бастысы инвестиция тарту. Әзірге ауыл шаруашылық басқармасына инвестиция аз көлемде тартылуда. Ал ветеринария саласындағы басты мәселе жануарларды сәйкестендіру және де мал ауруларын алдын алу бойынша жұмыстарды күшейту. Бірінші кезекте мал ауруларының алдын алу, ауру ошақтарын анықтап оларды жою және ең бастысы үлкен жұмыстардың бірі мал басын сәйкестендіру. Аймақ басшысы спорт саласындағы да мәселелерге тоқталып өтті. Ерлан Қошанов легионерлердің санын азайтып, жергілікті спортшылардың қатарын көбейту керектігін айтты. Шетелдіктерге қомақты қаржы шығындап отырғандықтан осы бағытта жұмыс жасау өзекті. Ол үшін бүгіннен бастап балалар мен жеткіншектер спортын дамыту керек, деді облыс әкімі. Алмас Мұсабеков, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі қаламыздағы жөнделіп жатқан нысандарды аралады. Биыл Қазыбек би ауданында 4 саябақ пен 7 шағын саябақ абаттандырылады. Сонымен қатар аймақ басшысы Ерубаев көшесі мен Орбита шағын ауданындағы аулаларды көріктендіру жұмыстарында барып көрді. Жергілікті халықпен жүздескен Ерлан Жақанұлы аулалардағы тазалықты сақтау тұрғындардың міндеті екендігін атап өтті. Қаламыздағы саябақтар мен аулаларды абаттандыру шаралары мамыр-қазан айлары аралығында жүргізіледі. Өңір басшысы сапар барысында Шапағат шағын ауданы мен облыстық тарихи-өлкетану мұражай аумағындағы саябақтарда болды. Жоспар бойынша мұражайға кіреберісте тостағансыз 15 метрлік сорғалап ағатын су бұрқақ орнатылып, жолға тас төселеді. Бұл істер 31 шілдеге дейін аяқталуы тиіс. Шапағат шағын ауданындағы саябақта балалар алаңы мен жаңа автотұрақтар пайда болады. Сонымен қатар ол жерде шатыры ашық қол шатыр тәрізді автобус аялдамасы салынбақ. Кіші саябақтар Язев университет көшелерінде, Күнгей және Орбита шағын аудандарында пайда болады. Әр саябақ үшін жеке дизайн жасалған. Сондай-ақ демалыс орындары Асевая, Ержан және Молоков көшелерінде салынады. Карбышев көшесінде иттерді қыдыртуға арналған алаң жабдықталып, жануарларды үйретуге арналған арнайы құрылғылар орнатылады. Ал Октябрь ауданында 10 шағын саябақ абаттандырылмақ. А сколько мини-скверов в этом году? Семь мини-скверов. Семь больших. Да. Семь мини-скверов, получается, мы запланировали по секторам. У нас 14 по... Да? А у нас больше. У них семь мини-скверов. У нас семь мини-скверов, 4 мини-скверов. У них 11 только, у них 11. У нас 11. И у тех 10. 20-21 было. 21. Сонымен қатар облыс әкімі аулаларды абаттандыру жұмыстарымен де танысты. Аймақ басшысы Ерубаев көшесі 46 және Орбита шағын ауданындағы 2-ші және 11-ші үйлердің аулаларын аралады. Где хорошо работает ТСК, мы будем все дворы вот так, в лагере класть. Мы будем приводить в порядок.
нас 300 дворов, которые в таком не очень хорошем состоянии, и за 3 года хотим все порядок привести. Но в первую очередь такие ТСК, где дворы, где ТСК работает хорошо. Алайда аймақ башысы аулалардағы тазалықты сақтау тұрғындардың да міндет екенін айтты. Өңір башысы сондай-ақ рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ауқатты азаматтардың өз туған жеріне көмектесуге болатынын да ескертті. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда Колобок мектепке дейінгі шағын орталығы салтанатты түрде ашылды. Мекеме 225 балаға арналған. Мұнда ақыл-ой дамуында тежеуі бар балалар тәрбиеленеді. Мектепке дейінгі білім беру ордасы заманауи жабдықтармен қамтамасыз етілген. Бүлдіршіндер сенсорлық интеграция әдістемесімен оқытылады. Шағын орталықтың ашылу салтанатына облыс әкімі бастаған шенеуніктер арнайы келіп қатысты. Колобок мектепке дейінгі шағын орталығы 2017 жылдан балаларды қабылдай бастаған. 9 топтағы бүлдіршіндер 2 тілде білім алады. Балалар сенсорлық интеграция әдістемесімен инклюзивті тәртіппен оқытылады. Онда логопед, психолог, дефектолог, тіл үйрету және сенсорлы оқыту бөлмелері мен музыка, дене шынықтыру залдары бар. Шағын орталықта балалар күндізгі уақытта тәрбиеленеді. Сондай-ақ ата-аналарға баламен жұмыс істеу тәсілдері бойынша да кеңес беріледі. Бүлдіршіндердің өсіп дамуын қалыптастыру үшін медициналық тұрғыда емделеді. Біздің шағын орталықта 24 маман істейді. Балалармен коррекциялық жұмыс жасаймыз. Сенсорлық интеграция методикамен жұмыс істейміз. Негізінен бұл орталық 18 жасқа дейінгі ақыл-ой дамуы тежелген тәрбиеленушілерді бейімдеуге арналған. Әзірге 14 жасқа дейінгілер келіп жүр. Мекеме басшыларының айтуынша кезекте тұрғандар көп, алайда оның бәрін қамту мүмкін емес. Егер де мемлекет тарапынан көмек болса, осынау бейімдеу орталығының аясын кеңейтіп, облыстағы халық көп шоғырланған қалалардан да ашу жоспарлануда. Білім ордасында аймақ басшысы, қала әкімі, білім басқармасының басшысы және басқа да шенеуніктер болды. Қала әкімінің пікірінше шағын орталықтың жалпы бағасы басқа да жеке балабақшалармен бірдей. То есть есть простые детки, которые приходят сюда, эти будут 26, а те детки, которые с особыми потребностями, им будут 42. Шағын орталықта медициналық басқа да қосымша көмек алатын балаларға ата-аналар үстемақы төлейді. Облыс әкімі балабақшаны аралап бар жағдайды көрген соң қажетті шараны алдағы уақытта ақылдасып шешетінін атап өтті. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгін мемлекеттік рәміздер күні. Шаһарымыздың тұрғындары рәміздердің 26 жылдық мерейтойын атап өтті. Салтанатты кеш тәуелсіздік алаңында ұйымдастырылды. Салтанатты шараға қала әкімі Нұрлан Ерікбайұлы қатысып, барлық қарағандылықтарды маңызды мерекемен құттықтады. Кеншілер шаһары мемлекеттік рәміздер мерекесін ауқымды түрде атап өтті. Мұң бұралған бишілер, күміс көмей әншілер думанның көркін одан әрі қыздыра түсті. Қала тұрғындары бұл күні өткен күңіліп, мемлекет рәміздерінің шығу тарихында еске алды. Айтулы кеш тәуелсіздігіміздің белгісі еліміздің көк байрағын алаңға әкелуден басталды. Мерекелік бағдарлама барысында сөз сөйлеген шаһар басшысы Нұрлан Әубәкіров бұл күннің ерекшелігіне тоқталып кетті. Қала әкімі еліміздің жастарына көк байрақты дәріптеуді үйрету аға буынның басты мақсат екендігін де айтып өтті. Сіздерді Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері күнімен шын жүректен құттықтаймын. Қазақстан Республикасының тәуелсіздігін бүкіл әлемге танытқан мемлекеттік рәміздеріміз мемлекеттік ту, ел таңба, мемлекеттік гимн, патриоттық тәрбиенің негізі болып саналады. Ал жастарды патриотизмге тәрбиелеу мемлекет басшысының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында алға қойған басым мақсаттардың бірі.
Бұл күні таңсәріден темір тұлпарлар шеруі болған еді. 26 автокөлік көктуымызды желбіретіп, қала көшелерімен жүріп өтті. Ал аталмыш шараның нүктесін кештің ең кішкентай қонақтары қойды. Бүлдіршіндер ән шырқап, аспанға әуе шарларын ұшырды. Бұл мереке барлық қарағандылықтарды бір шаңырақ астына біріктіріп, жақсы демалыс сыйлайды. Тарихқа шолу жасасақ, 1992 жылдың 4-ші маусымы Дербес Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері бекітілген күн болатын. Сол жылдан бастап қазақ халқы айтулы мерекені тойлап келеді. Бұл күн ел тарихында жаңа мемлекеттік рәміздер күні ретінде мәңгі есте сақталады. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Үшінші маусым күні Союз МС-07 транспортты ғарыш кемесін экипаж мүшелері аман-есен жерге оралды. Ғарышкерлер жергілікті уақыт бойынша сағат 18:39 Жезқазған жазығына қонды. Дәстүрлі түрде қонақтар алғашқы баспасөз конференциясын Қарағанды әуежайынан күтіп алған жергілікті тілшілердің қатысуымен өткізді. Халықаралық ғарыштық станцияның МКС-54-55 экспедициялық құрамында Роскосмос ғарышкері Анатолий Шкаплеров, американдық НАСА агенттігінің астронавты Скотт Тингл, сондай-ақ жапондық ғарыш зерттеушісі Норишиге Канаи бар. Орбитадан жер бетіне қону барысындағы барлық операциялар штаттық кестеге сай сәтті өтті. Ғарыштан қайтып оралған экипаж мүшелерінің көңіл-күйлері көтеріңкі. Әдеттегідей ғарышкерлерді алғашқы болып Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров қарсы алды. Прежде всего, позвольте вас поздравить. Ең алдымен сіздерді тапсырмаларыңызды мүлтіксіз орындап, Қарағанды жеріне аман-есен қонуларыңызбен құттықтағым келеді. 1962 жылдан бастап Қарағанды қаласында ғарышты игеру дәуірі бастау алды. Сол жылдан бастап Қарағанды жерінде ғарышкерлерді қарсы алу бүгінде дәстүрге айналып отыр. Бүгінде солай сіздерді біздің жерімізде қарсы алғанымызға қуаныштымыз. Халқымыздың дәстүрін ұстана отырып, сіздерге деген құрметтің белгісі ретінде естелікке сый-сияпат табыстағымыз келеді. Бұл біздің қаламыз туралы және бүгінгі кездесу туралы тамаша естелік болады деп сенеміз. Сонымен қатар қалыптасқан дәстүр бойынша ғарышкерлердің иықтарына қазақи шапан жабылып, дәстүрлі кәдесилер сыйға тартылды. Ғарышкерлердің қызметтік сапарларында өткізген уақыты 168 тәулікті құрайды. Экипаж мүшелері ғылыми қолданбалы зерттеулер мен тәжірибе бағдарламасына сай станцияның жұмыс қабілеттілігін қолдай отырып, алға қойылған мақсаттарды орындады. Самое главное, все поставленные задачи были выполнены, каких мы... Бастысы алға қойған мақсаттарымыз бен діттеген мұратымызға жеттік. Ешқандай қателіктерге бой алдырмадық. Станция ғарышты әлі де өз жұмысын атқарып жатыр. Сондықтан біз бақыттымыз. Жоспарды орындау үшін демалысы жұмыс деп, жоспарды артығымен орындап келгенімізге қуаныштымыз. Қазіргі таңда халықаралық ғарыш станциясында американдық Эндрю Фойстелла мен Ричард Арнольд және ресейлік Олег Артемьевтен құралған экипаж жұмысы жалғастыруда. Маусым айын алтысынан бастап Байқоңыр ғарыш айлағынан Союз МС-09 кемесімен келесі экспедиция ғарышқа аттанады. Бұл жолы ресейлік Сергей Прокопьев, ақш астронавтары және германиялық Сирена Аунион мен Александр Герс аспан әлеміне аттанбақ. Кездесудің соңында ғарышкерлер Қарағанды жеріне ыстық ықылас пен қонақжайлық алғыстарын білдірді. Встречайте из космоса. Мы гордимся тем, что это происходит именно здесь, на казахской земле, на нашей второй космической родине. Спасибо большое. Алмас Мусабеков, Аман Кожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Халықаралық балаларды қорғау күнін нөмірі 4-ші емхананың қызметкерлері де атап өтті. Бұл күні дәрігерлер шаһарымыздың кішкентай тұрғындарына мерекелік көңіл-күй сыйлай білді. Ақ халаттылар бүлдіршіндерге салауатты өмір салтын түсіндіру мақсатында түрлі сауықтыру ойындарын ойнатты. Кеш соңында сайысқа белсене қатысқан балалар бағалы сыйлықтарға ие болды.
халықаралық балаларды қорғау күнін нөмір 4-ші емхананың қызметкерлері де назардан тыс қалдырмады. Олар бүлдіршіндерге түрлі сауықтыру ойындарын ойнатып, сыйлықтар табыстады. Сонымен қатар сол күні аталған емханада қала тұрғындарына салауатты өмір салты бойынша кеңес беру бөлімі де жұмыс істеді. Сондай-ақ ақ халаттылар мұндай шаралар емханаға келетін бүлдіршіндер мен дәрігерлердің арасындағы байланысты нығайту мақсатында жасалып отырғандығын тілге тиек етті. Бүгін 1 июнь күні бүкіл дүниежүзілік балалар күніне біздің 4-ші емханада балаларға концерт, сыйлықтар беріп, сән салтанатты кеш өткізіп жатырмыз. Бұндай шараларды жасауымыз осы емханаға келетін балалардың көңіл күйін көтеру үшін, әртүрлі аурулардан сақтау үшін, қарым-қатынастарын жақсы, бір-бірімен қарым-қатынастарын жақсы қылу үшін жүргізіп атқан шара. Нөмір 4-ші емханада бірнеше жыл бойы салауатты өмір салты орталығы жұмыс жасауда. Ол жерде мамандар салауатты өмір салтының ережелерін үйретеді. Олар ұтымды режимді ұстанып, дұрыс тамақтанып және жаттығуды қадағалау қажеттілігін еске салады. Бүгінгі шараны біз ТВ-КЗ-4 жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен бірігіп өткізіп отырмыз. Әрине, мерекелік шара аяқталған соң барлық балаларға сыйлық табысталатын болады. Сондай-ақ барлық тұрғындарға салауатты өмір салтын ұстаныңыздар деп кеңес береміз. Мерекелік шара бойы 4-ші емхананың дәрігерлері балалардың көңілін көтеруге барынша тырысып бақты. Тіпті әдеттегі қызметтік киім үлгісін түрлі ертегі кейіпкерлерінің киіміне алмастырып, бүлдіршіндермен бірге ойында ойнады. Кеш соңында ұйымдастырушылар барлық балаларға сыйлықтар табыстап, пайдалы кеңестер айтты. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Астана өңірлік қолбасшылығының сарбаздары балаларды қорғау күнінде ерекше шара өткізді. Бұл күні әскерилер жәрмеңке ұйымдастырып, өздері дайындаған тәтті дәмділерді сатты. Одан түскен барлық қаржы ауыр дертке шалдыққан бүлдіршіндердің еміне жұмсалатын болады. Нағыз жауынгердің ботқасы, дәмді нан өнімдері мен тәттілер. Осының бәрін орталық саябақта Астана өңірлік қолбасшылығының сарбаздары дайындады. Атап өту керек, бұл шараға аймағымыздың бірқатар әскерилер атсалысты. Сондай-ақ теміртаулық сарбаздар да келген болатын. Бұл іс шараға қатысу біздің парызымыз болып саналады. Себебі бүлдіршіндер біздің ертеңіміз. Ел болашағы солардың қолында. Сол себепті де біз осы мерекеге белсене атсалыстық. Біз әрдайым бүлдіршіндерді қорғап, дұрыс тәрбие беру керекпіз. Біз балаларға үлгі болатында іс жасап, оларды елін, жерін сүйге тәрбиелеу керекпіз. Бұл қайырымдылық жәрмеңкесі, себебі бұл жерден түскен қаржының барлығы ауыр дертке шалдыққан балаларға берілетін болады. Бұл жәрмеңкеден түскен барлық қаржы ауыр дертке шалдыққан бүлдіршіндерге жіберілетін болады. Бұл жерде барлық тағамдарды өзіміз дайындадық. Оның ішінде компот және нан өнімдері, сондай-ақ тәттілер де бар. Біз осы шара дәстүрге айналып жылда ұйымдастырылғанын қалаймыз. Астана өңірлік қолбасшылығының қызметкерлері әрқашан облыстық және қалалық шараларға белсене қатысып тұратындығында тілге тиек етті. Тіпті олар әскери бөлімдерде ашық есік күнін өткізіп, балаларға арналған түрлі спорттық жарыстар ұйымдастырып тұрады екен. Атап өту керек, бұл жұмыстардың барлығы балаларды патриоттық сезімге тәрбиелеуге арналады. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыға сібірлік мұз үстіндегі цирк келді. Балалар мерекесі қарсаңында әртістер қала тұрғындарына шатыр ішіндегі цирк қойылымын көрсетті. Балдырғандар кәңкі киген гимнастардың әуедегі түрлі трюктары мен жануарлардың қызықты өнерлерін тамашалады. Сібірлік цирк Қарағандыға жиі келеді, алайда үнемі жаңа ойындар көрсетеді. Цирк өнерпаздардың айтуынша, конькимен әуеде трюктер жасау өте күрделі. Себебі гимнастар ойын көрсеткенде өзін әуеге көтеретін материалды конькидің өткір жүзі қиып жіберуі мүмкін. Сондықтан бұл трюктерді дайындауға көп уақыт өткізген. Енді сібірлік өнерпаздар бір апта бойы қарағандылықтарға өнер көрсетпек. Келесі ойындарда сахнаға аңдар көбірек шығады.
Эта программа совершенно новая. Бұл бағдарлама мүлде жаңа, және бір ерекшелігі соңында көп адам көре бермейтін Сібір қодасын сахнаға шығарамыз. Бізде жабайы мысықтан басқа аңдардың бәрі бар. Онда аю, үлкен қолтырауын, 4 метрлік питон қодасы, жабайы мысықтан басқа жалпы 15 аң бар. Тамаша цирк шоуын әсіресе балалар тамсан тамашалады. Кішкентай көрермендер жаз айының көңілді басталғанына және мереке күндерінің қызықты өтіп жатқанына қуанышты. Балдырғандар өздеріне кімнің қандай өнері ұнағанын айтып берді. Баған акробатика ұнады. Сосын қолтырауын ұнады. Сосын маймыл ұнады. Сосын сайқымазақ ұнады. Бұл циркке тек сайқымазақтар мен әртістер ғана емес, көрермен балалар да атсалысты. Онда кішкентай қарағандылықтар сайқымазақтармен бірге сахнада сиқырлы ойындардың сырын ашуға тырысты. Мұз үстіндегі цирк шоуын қарағандылықтар демалыс күндері тамашалай алады. Сібірлік өнерпаздардың өнер көрсететін шатыры оңтүстік шығыста мечта сауда орталығының жанында орналасқан. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Дені саудың жаны сау. Халықаралық балаларды қорғау күнде Дельфин аквапаркі судағы эстафетаға қатысушылар үшін өз есігін айқара ашты. Жарысқа 4 жастан 10 жас аралығындағы 30-ға жоқ үміткер қатысты. Халықаралық балаларды қорғау күнінде Дельфин аквапаркінің қызметкерлері кішкентай қарағандылықтар үшін қызықты су әлеміне саяхат ұйымдастырды. Қаламызда жұмыс жасайтын 30-ға жоқ спорттық клубтардың тәрбиеленушілері судағы эстафетаға қатысып, жүлделі орын үшін таласты. Қатысушылардың ең ересегі 10 жаста болса, ең кішкентай небәрі 4-те. Бірақ барлығында жүзу спортына деген махаббат, жеңіске деген жігер мен құлшыныс біріктіреді. Ұйымдастырушылар спорттың бұл түріне деген жаппай қызығушылық оның ағзаға тигізер пайдасынан арта түскенін алға тартады. Не особо развитым, в принципе, физическим. Суда жүзу әсіресе физикалық тұрғыда әлжуаз балалар үшін өте пайдалы. Жүзу дененің барлық бұлшықеттерін ағзаны толығымен шынықтырады. Сондай-ақ бала кішкентай кезінен жүзумен айналса, кейін басқа спорт түрлерімен шұғылданғанда үлкен көмегін тигізеді. Себебі жүзгенде адамның қан тамыр жүйесі жүйке жүйесіне шынығады. Бұл пікірмен балалардың ата-аналары да келіседі. Ең адал жанкүйерлер жас жүзушілер үшін тақымын қысып алаңдаумен болды. Дегенмен де ата-аналар бір ауыздан балалар үшін ең маңызды байлық мықты денсаулық пен бақытты балалық шақ екендігін айтады. Сол себепті де олар балаларын жүзуге келіп, олардың алғашқы сайыстарына үлкен қолдау көрсетіп келеді. Менің баламның жасы 8-де, екінші сыныпта оқиды. Екі маусым бойы Дельфин аквапаркінде жүзумен айналысып келеді. Менің балама бұл жер қатты ұнайды. Жаттықтырушылары да басқа да қызметкерлері де өте білікті. Менің ойымша, кез келген бала дені сау болып өсу үшін 10 жасқа дейін суда жүзумен айналысқаны жөн. Эстафетаға қатысушылар үш командаға бөлініп жарысты. Әр топ өздеріне су патшалығының тұрғындары дельфин, медуза мен акула секілді атауларды алған. Жарыс 6 кезеңнен тұрды. Барлық сайыстар ұжымдық рухты шынықтыру, жылдамдылық пен ептілікті дамытуға бағытталған. Ең жылдам болған акула тобының балалары үздік нәтиже көрсетті. Дегенмен жүлделі орын бөлінісі мерекелік көңіл күйге еш әсер етпеді. Нам очень нравится заниматься спортом. Бізге спортпен шұғылданған ұнайды. Менің отбасымда бәрі салауатты өмір салтын ұстанады. Біз түрлі жарыстарға қатысамыз, жүлделі орындар иеленеміз. Мен барлық балаларды спортпен айналысуға шақырамын. Біз үлкен әсер алдық, себебі жеңіске жеттік. Маған жүзумен айналысқан ұнайды, себебі ол аяқ қолын шынықтырады. Маған бәрінен де құтқару шеңберінен кішкентай шарларды жинайтын сайыс түрі қатты ұнады. Эстафетадан барлық қатысушылар үйлеріне құр қол қайтпады. Ұйымдастырушылар балаларға алғыс айтып, оларды тамақтандырды және сыйлықтармен марапаттады. Бұған риза болған балалар естен кетпес ерекше әсер алғандарын айтып тарқасты және өздерінің достарына да келелік кеңес беруді ұмытпады. Это здорово! Занимайтесь спортом! Алмас Мұсабеков, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ардақтаған аптабасы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.